Тіл татулық тірегі. Осындай атаумен Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада әдеби музыкалық кеш өтті. Шараға кітапхана оқырмандары облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері мен жергілікті тарихи-өлкетану музейінің мамандары қатысты. Тілшіміз толықтырсын. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бұл сөз Дияс Аяғанның өмірлік ұстанымына айналыпты. Ол жергілікті университетте тіл және әдебиет мамандығы бойынша білім алуда. Бірінші курс студенті бала күннен қалам тербейді екен. Жас ақынның қазіргі таңда 30-ға жуық өлеңі бар. Ол бүгінгі мерекелік іс-шараға қазақ тілі деген арнаумен келіп отыр. Тілімсің ғой сенің селі, жатқан неге кемсең деймін. Өткенімнен көрем сені, болашақтан көрсем деймін. Жалпы біздің қазақ тілінің қоғамдағы үлесін салмағының орнының нығаюына осындай іс-шаралардың орны зор деп ойлаймын. Тілдер күніне байланысты іс-шаралар облыстық кітапханада жиі өткізіліп тұрады. Биыл елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты айтулы күн сәл кешеуілдетіп, яғни бүгін аталып отыр. Жиынға қатысушылар «Тіл татулық тірегі» атты кітап көрмесін де тамашалады. Қазақстанда тұратын халықтардың тілдері, олардың салт-дәстүрлері және басқа да әр ұлттың өз тарихы көрсетілген кітаптар қойылған. Жиында әсем күй шертілді, ана тілімізге арналып жазылған өлеңдер оқылды. Қыш кемеде айбынды тоқылады, кеше батыр бүгін қорқақ бұғады, еріккен тұлған ұшқы жаны кісене де қан суынған жүрек солғын соғады. Алтынай Қазиқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.